Мына көлікке 40 жыл болған. Бір адамның өмірі, бірақ темірдің аты темір. Уақыты келгенде істен шығады. Осыған қарамастан саяхатшылар онымен әупірім деп әлем аралап жүр. Біраз елді артқа тастаған. Біз саяхатымызды өткен жылы 90 айында Индонезияның Бантен провинциясынан бастадық. Сосын Таиланд, Сингапур, Малайзия, Индия, Пәкістан, Түркия, Солтүстік Африка мен Европа елдері және Ресейден өтіп Қазақстанға жеттік. Әрине, жолаушылардың тым тәуекелшіл емес екенін кейін байқадық. Өйткені тағы бір көлік бар екен. Жеті адамнан тұратын автосаяхатшылар 52 елді аралауды көздеп отыр. Қазақстан тізімде 39-шы. Нұрсұлтан қаласында бірер күн тынығып алған соң қайта жолға шығады. 40 жылғы көліктері көштен қалмақ емес. Ақсап жатса екі автоинженері бар. Жолда түрлі қиындықтар болды. Мәселен, Норвегия еліне барғанда автокөліктің бір бөлшегі істен шығып қалды. Оны сол елден алу үшін өте көп уақыт кететін болды. Сондықтан Индонезияға тапсырыс бердік. Жөндеу жұмыстары ұзақ уақыт алған соң біз жоспарымыздан қалып қойдық. Алайда одан кейін жылдамдықты үдетіп, діттеген жерімізге жетіп отырдық. Салдырлаған көлікпен саяхат жасаушылардың әрекеті сырттай ессіздік болып көрінуі мүмкін, бірақ олар осылай аралап жүріп жол қиындықтарын еңсереді. Әрбір елдің жол сапасын біледі. Мәселен, Германия мен Испанияда тегіс жолдан жалықтық деп күлді саяхатшылар. Ал Ақтөбеде Нұрсұлтан қаласы бағытында бір сағаттай тас жолсыз жүрген. Мақсаттары қиындықты еңсеру екенін білген соң, біз оларға шабыт тіледік. Алда Қырғызстан, Өзбекстан, Қытай, Камбоджа, Лаос пен Вьетнам сапары.